Барлықтарыңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге таңғы ас дайындайтын боламыз. Әрине бұл бізде кішігірім гренки болады, өйткені 3-4 кусок наннан гренки жасап жіберейін дедім. Енді азанда онша қатты аппетиті болмайтын шығар деп едім. Жоқ, маған көп керек деді, бірақ артығымен сұрайтын шығар деп едім. Жеп болғаннан кейін жоқ, сұрамады. Істеп берген гренки енді жеді. Боксқа шығарып салдым. Бізде сағат 9-да бокс басталады, сонымен сағат 7:30-да мен тұрам, ақырындап Алмат тұрады, сонымен шайын ішеді. Алматты шығарып салғаннан кейін, шығарып тамағын беріп болғаннан кейін мен таңғы асқа отырамын. Өйткені мен үлгермеймін, екеумізге бірдей жасайтын болсақ, уақыт кетіп қалады. Ол үшін сағат 7-де тұру керек. Райса әпкең 7-де тұрғысы келмейді, сағат 7:30-да тұрып, естіп тез таңғы асын дайындап береді. Көбінесе енді бізде боксқа баратын кезде жаңағы тойымды тамақтар жеу керек, өйткені көп жүгіреді, көп жаттығулар жасайды ғой. Манны каша, күріш каша бұл жерде жүрмейді. Оны жесе Алмат уже қарным ашады мен дейді. Сонымен азанда міндетті түрде жұмыртқаға неше түрлі оймен құрастырып, в общем, неше түрлі тамақтар жасап бересің ғой азанда. Соларды жеп кетеді. Қалған жеңіл тамақтарды мойынсынбайды, өйткені кәдімгідей жүгіртеді, қанша груш жүгіртеді. Мысалға жүгіріп болғаннан кейін груша ұрғызады, бір-бірімен жаттықтырады, содан кейін тағы да қосымша бір жаттығулар бар, соны істетеді. В общем, сондай мықты жаттығулар жасатады. Мінекей, гренкиім дайын болды. Жұмыртқа ерекше сары болып, бүгін ерекше сары болды. Камерада да сап-сары болып тұр. И жаңағы шынайы неде де солай сап-сары болып тұр. Самантай. Күнім мен. Амати, тұр. Тұр, сағат 8:05 кетті. Уақыт жетпей қалады. Гренки пісіріп қойдым. 3-4-те қойып, 3 жететін жерде. Жетпей ма? Одан да көп пісіру керек. Істемедім атыраудан. Мәссаған. Көреміз қазір. Көреміз. Барлықтарыңызға қайырлы күн. Дала суық. Алмат әлі бокстан келген жоқ, сонымен звондадым да сұрадым. Не үшін кешігіп жатсыңдар десем, бүгін комиссия дейді ғой. Комиссия болғаннан кейін біраз ұстаған ойдым балаларды. Бәсе қайта айта звондаймын. Алмайды телефонды. Жанияға баратырмын. Көктемдік кроссовки кеді бар, түсіпті, соларды барып көріп келмесем. Мен жаңадан тіс атқан кезде сразу алайын.
не выбор жақсы болады да, ойланып жүргеннен гөрі. Көрем, может, өзіме бір кофта, кардиган ба бірдеңке алатын шығармын. Кәдімгідей суық қылды. Ауырғалы бері бірінші рет шықтым, шынымды айтсам далаға. Таңдау өте көп. Арасынан осыны таңдап алдым. Ешқандай суреті жоқ, ешқандай ештеңесі жоқ. Осындай бірыңғай аппағын таңдап алдым. Өйткені менің өзім бұрынғы алған макасим ескіріп қалды. Орнына осы жаңағы аяқ киімді алдым. Өте қатты ұнады маған. Ауырған аяғыма да шап-шақ келді. Негізі 35-ін таңдап тұрған едім. 36-сы үлкен болады деп жоқ. Мына 36-да маған шап-шақ келді негізі. Кішкентай аяғыма да шап-шақ келді. Сонымен риза болып қайттым деп па. В общем, кешкі асқа бізге картошка қуырайын дедім. Көп болды. Жаңағы қызартып қуыратын болам. Бұл жерде фри сияқты, сондай қылып әдемілеп қуырам. Алматқа да ұнайды, маған да ұнайды. Бүгінгі кешкі асымыз сондай болатын болды. Мына жерде енді сүйықмайды мен жаңағы 5 литр баклажкаден осы сүйықмай құятын құтыға құйған болатынмын. И кішкентай не ар емес, не бер емес, кішкентай сүйықмай қалды баклажкада, соны банкіге құйып қойған болатынмын. Осындай картошкаға сүйықмай, жаңағы сковородкаға сүйықмай құйған кезде орны босады. Сөйттім банкідегі сүйықмайды қайтадан құйып қойдым. Сіздерге сұрақ. Осы мен ғана ма картошкадағы жаңағы ішіндегі қарасын және де жаңағы тамыр сияқты, в общем, ішінде сызық қап-қаралар жүреді ғой, сондайларды жаңағы көрем ғой. Солардың бәрін кесіп алып тастаймын да, еме картошкам постоянно кішкентай болып қалады аршыған кезде. Сіздер де сөйтіп алып тастайсыздар ма, әлде ондайға қарамай жаңағы турай бересіздер ма? Жалғыз картошка емес, ондай сәбізде де бар, бүткіл овощтың бәрінде бар негізі. Қандай болсын, осы бір-екі жылдай бері осы овощ болсын, басқа болсын, барлығы да құрамдары как-то өзгеріп кеткен, көбісі тез бұзылады. И көбісінің ішінде не то жаңағы онша емес дер, көбісі ішінде топ жаңағы қарасы бар дейміз, сарысы бар дейміз, сонда бір түрлі. Сіздерге де солай көріне ме, әлде біз жақта сондай арзандауына кеп сатама, мен түсінбедім сонышы. Бірақ арзандау деп айтайын десең, барлық жерде бірдей, барлық жерден алып көрдім. Қымбатында, арзанда алып көрдім. Барлығында да сол бір не жаңағы качество. Помидор да мысалға жаздың күні помидор алайын десең де, помидордың көбісі құрттаған, шіріп кеткен. Жаңағы таңдау деген өте қиын былай қарағанда. Жаңағы қияр огурцы негізі ондайға әлі ұшыраған жоқ, бірақ көбінесе помидор, жаңағы перец дегендер, картошка и капуста да бұрынғыдай емес қазір. Көбісі нашар. Жылдан жылға сайын нашарлап бара жатыр. Әсіресе помидор, жыл сайын помидор жаздың күні бір жегін келеді, жейін десең, то дәмі жоқ, то түрі басқа. Мен жалғыз мен ғана көріп жүрмін ба солай, или елдің бәріне солай көріне ме екен? Сіздерге сұрақ. Әсіресе картошка жағынан қиналам. Көбінесе картошкадан көп отход шығарамын мен.
сол жері маған қиындау. Картошканы таңдап өзіміздің райондағы картошкалардың бәрін алып болдым енді. Білмеймін қаяқтан алатынымды. Или басқа да картошкалар бар ма екен. Мысалға таза, ішінде ештеңкесі жоқ дегендей. Енді мен мына жерде шкафтың ішіне көштім. Шкафты бүгін осындай кішігірім шкафтың ішіне жинауды ұйғардым. Ертең жаймен үлкен жақтарына көшетін боламын. Барлығын осылайынан бөлшекке бөліп қойдым зонаға. Бүгін осы жерді жинасам, кішкентай шкафты ертең үлкеніне көшем дегендей. Енді бұл жерде мен кухням кішкентай ғой, көп қиыншылықты әкелмейді, уақыт алмайды, тез жинап тастасаң тез боласың. Бірақ менде сәл қазір уақыт жетпейді, сондықтан осы кішкентай кухняны зонаға бөліп қойдым бөлшекке. Бүгін осы жерді тамақ істеп жатып, осы жерді жинап тастасам, ертең тағы тамақ істеп жатып, тағы да үлкен жағын жинасам дегендей сондай бөлшектерге бөліп қойдым. О, мен келдім. Камераға қарап Камераны ойламаған жерден мен де қоса салдым. Сонымен Алматыда кіріп келді. Камера қосылып тұр деп ойлаған жоқ. Сасқанынан мен келдім дейді ғой, күліп. Түске таман ұрсып жіберген болатын. Сонымен аузы бұртиып, маған өкпелеп кеткен болатын. Кешке қабағын түйіп келе ма деп едім, жоқ, барлығын ұмытып кеткен. Кәдімгідей күнделікті өзінің керемет күшті настроениесімен келді. Екеуміз әңгіме айттық, сөйлестім, сонымен үйге кіріп кетті Алмат. Сонымен қайтадан мен өз уборкамды ары қарай жалғастырып жатырмын. Мына жерде енді мен екінші полканы жақсылап сүртіп алдым, қайтадан барлығын орнына қойып жатырмын. Бұл жерде бізде жиі емес, анда-санда қолданылатын заттар тұрады көбінесе. Енді мен наным көтерілді, нанымды духовкаға салып қоямын. Мына жерде енді бізде духовканың асты терең болғандықтан спичка жетпейді жандырған кезде. Сондықтан мен бұл жерде султан спагеттидің лапша бар ғой, ұзын, соны қолданамын. Енді мына жерде менде картошка дайын болды. Нан да пісті жақсылап, нан да дайын болды, свежий нанмен, картошка, шай, в общем, күшті кетті. Пакешкасы мықты болды. Енді видеом аяқталайын деп жатыр. Сіздермен қоштасайын. Сау саламатта болыңыздар.